Хей, барлықтарына сәлем, достар! Сампо. Бүгінгі видеода мен Майнкрафт ойнауды жалғастыратын боламын. Иә, в общем, бұл Нубиктің өмірінің 14-ші бөліміне де жетіп қалыппыз енді. Так, 14-ші бөлімі, и мен қазір инвалид құсап жүрмін. Так, ендеше біз бастаймыз. Давайте біз мен давайте ең бірінші, давай бірінші біз подписчиктер тақтасын қоямыз, жеге. Давайте шығайық. Енді біз ай сексенде бітірдік, и одан кейін давай Жолдасбай, Жалғас, Әлім, Нұрбақыт, Кеша, Жанарыс, міне, осы алты бала қосылған болатын. Сендер де подписчиктер тақтасына қосылғың келсе, арнаға тіркеліп, осы видеоға лайк басып, видеоны до конца қарап, комментке аттарын жазып кетуді ұмытпаңдар, и мен сендерді подписчиктер тақтасына қосылған, ой, қосатын боламын. В общем, міне, мына қатар бітіп қалыпты, енді мына қатарға да салу керек, егер де толса. Так, в общем, жеге, қараңдар, сендер айтқан болатынсыңдар ат асыра деп. Мен уже қанша, үш, бес, алты бөлімнен бері ат асырай жүрмін, и бірақ міне, бүгін ат асырадық. И менің, блядь, мына малдарыма қараңдар. Мен бұл, мен кәдімгідей көп ойнадым, жеге, бұны ойнамай отырып мен кәдімгідей көп ойнадым, сұмдық көп ойнадым. И мыналарға ойнаған сайын тамақ бере бергенмін. Бұларын деген кәдімгі сыймай, мына есігін сәл ашып қойып едім, бүкілі атылды ғой сыртқа қарай. Мына атым мына жерде тұрған тұғын, епашамай. Қараңдар, в общем, атымды не деген зор, а! Так, жақсы. Біз и мына жақта көпір салған болатынбыз, и мына жақта біздің складымыз. И мен, жеге, қараңдар, мына жақта мен, в общем, жер тегістеген болатынмын. Міне, қараңдар, жер тегістеп тастаған болатынмын. Кейін бір постройкалар жасатын боламыз енді. И сендер ал ендігі бөлімде не саларымды, не істерімді айтып кетіңдер. Мен уже білмеймін не істерімді, атқа қашан барарымызды білмеймін. Так, в общем, қараңдар, еще мен, жеге, қараңдар, мынандай изумрудтар бар. Міне, қараңдар, мынандай заттар жинап қойғанмын, өйткені менде ана жақта жительдер бар. В общем, мен жительдерді кәдімгідей толтырып тастағанмын, и олармен мен видеода торговать етіп тастағанмын, видео болмай жатып. И біз мынандай мынандай заттардан біз кәдімгідей көп зат алуымызға болады екен, отказывается. Е мое, қараңдар, кәдімгідей көп зат алуға болады, көп мынандай изумрудтар алуға болады. В общем, біз деген бүгінгі бөлімде сол изумрудтарды торговать ететін боламыз. Ал мен қазір, бірақ та, жи, мен қазір, мен не істегім келіп тұр? Мен, в общем, бүйткім келіп тұр. Мен дейтін мынандай бір зат салғым келіп тұр. Аты қандай еді? Нит ферма, иә, нит ферма саламын деп шештім. В общем, бүгін әйтеуір нит ферма салғым келіп кетті, и сол үшін мен қазір нит фермасын салатын боламын. Ей, не бересің, житель? Так, давайте нит фермасын мен, в общем, Тик Токтан көріп алғам, қалай салу керектігін білемін деген ойдамын. Так, Тик Токтан көріп алдым ғой. Енді мынаны жасаймыз, мынаны жасаймыз. Так, әзірше заттарға осылар жетеді ау деймін. Давайте енді мен қазір сендерге өзімнің жасайтын орнымды көрсетіп жіберейін. Нит фермам енді дұрыстап істесе, жақсы болар еді. Хоп деймін. Ей, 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 тоқта. Так, өйстіп тұрады да, хоп, хоп, қараңдар. Так, жақсы, хоп. Так. Біздің фермамыз өте керемет болып тұр, жеге. Ай, жарайды, енді өйстіп тұра берсін. Ал енді не істеймін? Кейін сындыра саламын. Еппашамайды мал екен. Жақсы, бізде, жеге, басқа да айналысатын істер бар ғой. Топас ұқсап нит ферма істеп отыратын емес, басқа да бір нормально по делам жүретін атак тірліктер бар бізде де, атак. Так, қараңдар, в общем, біз бүгін, менде, в общем, 40 опыт бар екен. Так, жеге, в общем, ұйықтап тұрып алдық от душиннан. Қараңдар, мына күн қалай болып тұрғанын. И, жеге, давайте біз жалғастыра берейік, бүйтеміз. В общем, мен дейтін От души мына заттармен айналысып жатсам, мен дейтін видео түсіретінім есімнен шығып кеткен кәдімгідей. Е, қараңдар, мен шахтаға барып алмаздар алып келгем. Так, в общем, изумрудтар бар. Мен бүгін жительдермен от души торговать етемін, в общем. Кәні, жительдер, а, ана екеуі тұр екен. Менде, в общем, мынандай заттар кәм көп ала аламын. Бұларға мен негізінде нан беріп көбейте беруім керек еді, әлде де азайып қалмасын құрсын. Так, болды, бітті бұ да. И давайте. Сен кел, и болды. 48 ба? Әдемі, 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 жи, әдемі. Міне, қараңдар. В общем, менде мынандай заттарым сынып жатыр, ёпашамай. Брониктерім енді орында аман есен тұр. Давайте мен қазір мынандай торговец ететін заттарын бүкілін жасап алайын. Не заттар алуға болады? Стол кузница. Бұл торговец етпейді бұл. Так, картошник. Бұл керек емес әзірше. Бұл да керек емес. Мынау керек. Мынау керек. Или керек емес пе? Так. Жарайды, керек емес болмай ақ қойсыншы. Точилка дейтін ол білмеймін не зат екен. Мынау не зат? Мынау. О! Бұл енді керек. Бұл дейтін енді керек. Біз дейтін бүгін от души зачаровкалар жасайтын боламыз. Ей, от души. От души зачаровкалар. Так, давайте. Алмазный брониктерімізді бірінші жасап алайық. О, міне. Алғашқы менің алмазный брониктерім. И давайте алмазный меч. И обязательно алмазный кирка жиги. Так, қалғандарын қоя тұр. Так, маған лопата керек. И давайте сразу топор жасап ала салайық. Болды, жиги. Алмазный ресурстарымыз бар. Енді бір мәселе бар. Так. Ол не мәселе? Так, міне, қараңдар, в общем. Еппашам. Мына жақтан маған ағаш не істеу керек? Кожа бар. Хоп дейміз да. И давайте. Бір андай не жасаймыз. Ой, еппашам, ай, ағаш жоқ па? Так, ағаш, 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 ағаш. Ағаштар вообще-то мына жақта тұрмай ма? Так. Әдемі. И давайте. Ой-ой-ой. Кітаптың өзімен торговать етесің ғой мыналармен. Қаяқтасыңдар, жеге екендер? Так, мә саған мынаны. Еш. Ой, бір. Мандар. От душинан. Так, сен болдың ба? Ой! Нормально біреуін жоқ па беретін? Так. Болмайсыңдар ма? Болсыңдаршы, кел. Мынау боламын дейді. Мә, шал, сатып алдым 9 алмазға, мә. Сатып алдым. Давай. Беріспейсіңдер ме, не? Так, бүйтейік, давай. Тростник. Хоп, бергендер. Болды ма? Енді бір жоқ болып кетсең, е, долбоёб, изумрудқа ше мынандай 5 книжный полка сатып алдым. Ёпаша, не деген мал адам едім мен. Жоқ, пиздец, до того малмын ба сонда? Так, бүйтейікші біз. Бұларды қоя тұр. Давайте біз зачаровкалар істейміз. Бүгінгі бөлімде мен не істерімді білмедім ғой кәдімгідей. Бірінші лопата атта. О, малдың түскенін қарасай. Ой, тұра бересің. Ай, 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 инвалидский, әлде инвалидский, әлде. Прочность. Ой, бля, құр прочность па? Ой, бір нормальный нәрсе түспейді ғой, ой. Маған түскен қарамын, не мынау? Мынау мақұл, эффективность үш, сәл бір пайдасы бар ау деп ойлаймын енді. Жоқ. Эффективность 4 болса да, енді андай заттармен түспеймін. Ёпашамайт. Бүгін енді бір от души бейшараланып қалғанымыз бар енді. Бірақ та қазір мен жиі мынандай не табамын. О, міне. Мына жерде тұр екен. Осыларды, в общем, тонаймын. Так, жиі қараңдар, ё-моё, уже түн батып кеткен. Біз жинап, не істеп боламыз дегенше, уже түн батып кеткен. Ёпашамайт. Ай, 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 ай. Біз қазір енді ұйықтап алайық бірінші болып. Сампо. Так, тұрамыз да, давайте бүйтеміз. Қараңдар, в общем. Так. Бергендер. Мыналарды аламыз. Мыналарға қарай барамыз. Давайте ал. Бер маған. Так, конца бер. Бітті ма, не? Онда сен де біттің. А, а. Так. Давайте келе қойыңдар. Кітаппен дейсің ба? Кітаппен де болмайды ғой сол. Так, мен қазір от души торговать етіп отырмын. Так, сен ше? О, фломастер. Қайттан. Мынау қайттан пайда болады екен ғой, ә? Онда нормально, давай. Тұра берсін. Так, тоқта. Давайте маған бір книга беретіндерің жоқ па? Ой, сен жоқ болып кетші. Так, сен шипы. Так. Әдемі. Тағы кім? Сен ба? Прочность. Так, мынау келемін деген мықты зат беретін шығар бәлкім бізге. Сочетаться. Ну, нормально, негізі нормально. Давайте, но бір басқа біреуің болыңдар. Так, құрсын. Біз қазір, в общем, бүйтеміз. Так. О, 30-шы уровеньге жетіппіз ғой. Давайте бүйтейік. Мынаны алып тастаймын да қазір. Давайте осы мүмкіндікпен. Ну, нормально енді, жарайды енді, болады енді. Ну, нормально енді, ну, нормально, ну, нормально енді. Жарайды енді, көндік енді. Мына заттарды құрсын, мына жаққа қарай апарып қояйықшы. Так, тростник, тростникпен давайте барлығына жасап тастаймыз. Хоп, әдемі. И обязательно книга. Так, мына жақтан тұрамыз, в общем. Бля, сахар жасалып кеткен ше. Так, тоқта, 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 тоқта. Книжный полка мына жақта ғой, ә? Сындырып аламыз. Так, енді кеттік ал. Так, ендігі зачаровкадан енді мен әжептәуір бір нәрсе аламын. Так, давайте өйстіп қояйық. Хоп. Так. Кән бағанағы. Ей! Оф, өйстіп бір нәрсені екі нәрсе қыламын ғой мен де ше. Жоқ та табу, о, топаспын деймін де. Е, кете. А, мал. Оф, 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 оф. Не деген мал адам едім, а? В общем, жеймін. Мен келесі бөлімде не істеп қоямын? Мына изумрудтар, пизумрудтар барлығын жинап қоямын. В общем, заттардың барлығын істеп, тышып сиіп қоямын. Ал қазір мен, в общем, мына нелерімді істейін, давайте. Шипы дей ма? Шипы деген негізі әдемі ғой, шипы деген. Но топас ұқсап андай бәрін жасаған болмады. Осы shift деген, шип деген бәлені баса беріп, бәле болды. Так, давайте бүйтейік. Біз бірінші зачаровканы істейміз. Дай шалбар. Не зачаровка шығады екен? Значит, төрт. Әдемі. Мынаған шипті мен қосам. Мынаған мен шипті қосам. Так, мынаған шипті қосу керек. Неғып шип алып алдым десе, бұның барлығын қолданбаймын да ғой. Қараңдар, жеге. Зачаровка. Әдемі, 19. Ничего, жеге, келесі бөлімге шейін біз барлығын істеп қоятын боламыз. Ал, жеге, біз, в общем, бөлімді осы жерден аяқтаймыз. Сендер арнаға тіркеліп, лайк жасауды ұмытпаңдар. В общем, дайындар.